Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Балқыз. Менің каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Біз бүгінгі видеода лимонный печенье дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, лимон қосылған печеньені менімен бірге дайындап көріңіздер. Алдымен таза құрғақ ыдысымызға сары май мен қантты қасықтың көмегімен жақсылап езіп араластырып аламыз. Сары май бөлме температурасында еріген, жұмсақ болу керек. Сол кезде араластыруға оңайырақ болады. Содан соң жұмыртқаның сары уызын қосып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Егер масса әртік-әртік болып дұрыс араласпай жатыр деп ойласаңыз, қорықпаңыз. Ол солай болу керек. Печеньеңіз песочный болып жақсы пісетін болады. Сонан соң ең басты ингредиент лимонный цедра қосамыз. Маған лимонның дәмі онша ұнамайды, сол себептен жарты лимон цедрасын қосқан болатынмын. Сіздер толықтай бір лимон цедрасын қоссаңыздар болады. Өз қалауларыңызша кімге қалай ұнайды, сол бойынша қоссаңыздар да болады. Бір шай қасық разрыхлителді ұнға араластырып, бірге електен өткізіп аламыз. Сосын ұнымызды қасықпен аз-аздан салып отырып араластырамыз. Жақсы дәм беру үшін кішкене ванилин қосып жібереміз. Мінекей, біздің тестамыз осындай консистенцияда болып шықты. Бұндай консистенциядан печеньеміз жұмсақ болып піседі. Егер сіздерге қаттылы печенье ұнайтын болса, оның мөлшерін кішкене көбейтіп қоссаңыздар болады. Мен домалақ, узоры жоқ шай насадка қолдандым. Үйде қандай насадка бар, соны пайдалана беріңіздер. Егер мүлде насадка болмаса, пакеттің басын қырқып жасай берсеңіздер де болады. Видеода көріп отырғандарыңыздай пергамент бетінен арасын ашып печеньемізді сығып дайындаймыз. Сосын қызып тұрған пеште 180-190 градуста 10-15 минут пісіріп аламыз. Біздің лимонный печеньеміз дайын болды. Сап-сары, әп-әдемі болып пісті. Жұмсақ әрі балғын дәмді печеньені сіздер де дайындап көріңіздер. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Балқыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.